15 шілде Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің командалық және басқару пункттері мамандарының кәсіби мерекесі. Бұл тәулік бойы әскерді басқаруды қамтамасыз етіп, жедел ахуалды бақылау бөлімдерінің іс-қимылын үйлестіретін әскери мамандардың қызметі. Командалық пункттердің жұмысы тәулік бойы бір сәтке де тоқтамайды. Мұнда жедел кезекшілер мен олардың көмекшілері және басқа да мамандар үздіксіз қызмет атқарады. Олар әскери бөлімдерден келіп түскен ақпаратты қабылдап, саралап, кез келген уақытта қолбасшылыққа жедел баяндауға дайын. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығы құрлық әскерлері құрамындағы ең ірі аумақтық бірлестік. Сондықтан мұндағы жауапкершілік те атқарылатын жұмыс көлемі де жоғары. Командалық пункт мамандарының үйлесімді қызметі бөлімдердің нақты іс-қимылын қамтамасыз етіп, маңызды шешімдердің дер кезінде қабылдануына мүмкіндік береді. Да, служба на командном пункте действительно требует большого. Командалық пункттегі қызмет үлкен жауапкершілік пен жоғары дайындықты талап етеді. Біз тәулік ішінде түскен барлық ақпаратты толық меңгеріп, оны қолбасшыға уақытылы баяндауға міндеттіміз. Сондай-ақ өз әскерлеріміздің ғана емес, өзара іс-қимыл жасайтын бөлімшелердің де жағдайы мен ахуалын тұрақты бақылауда ұстаймыз. Жағдайды жіті бақылап, тек өз әскеріміздің жауапкершілік аймағында ғана емес, бізбен бірлесіп әрекет ететін өзге де күш құрылымдарының ахуалынан толық хабардар болуымыз міндетті. Жедел кезекшілер мен олардың көмекшілерінің қызметі қарулы күштердегі ең жауапты міндеттердің бірі саналады. Олар әрдайым сақадай сай болуы тиіс. Ахуалды талдап, жедел баяндап, қажетті шешім қабылдап, тапсырмалардың уақытылы орындалуын қамтамасыз етеді. Жоғары басшылықтан келіп түскен ақпараттың әскерлерге жедел әрі дәл жеткізілуі әскери бөлімдердің жауынгерлік әзірлігіне тікелей байланысты. Командалық пункт мамандарының күні тәулік бойы ел қауіпсіздігі жолында қызмет етіп, әскерлерді тиімді басқаруды қамтамасыз етіп жүрген әскери қызметшілердің кәсібилігі мен қажырлы еңбегіне көрсетілген құрмет. Сабина Орынбек, Әлімжан Ақпаев, Мақсат Болтаханов, 7-7 News.